mı ardaktı körörmen? Xabar arnasında alğaşqıda alğaşqının bärin aytamız. Kiyipkerdin ömirine boylaytın körörmennin de köngülün oylaytın alğaşqı jobasının kımbatlı konağı. Qazaqstan Respublikasının eñbek siñirgen qayratkeri, älşi Muqasan Şahzadaev. Qarşı alayık. Assalamu aleykum. Qalıs qalay. Hoş geldiniz. Jaygasaq alayık. Ага, сизди сыртыңыздан билетин адамдар томага тиёк, эшкинге ашла бермейтин адам деп ойлайды. Ондайым бар энди. Ал бүгүнкү көңүл күй калай? Емен жаркын, арка жарка болуп сөйлөсө алабыз ба? Шын айтсам тамаша. Осы сиздер багдарлама болады. Шакырылганынан баштап, сол алгачкы шактарыма бираз үлкен саякат жасап кайттым. Ягъни сизге арналган багдарлама. Иә. Өткөнгө өңүлүүгө болот. Тарих бар. Міндетті түрде. Жақсы, ендеше қымбатты көрермен, қымбатты студия қонақтары, бүгінгі бағдарламамыздың басты кейіпкері Мұқасан Шахзадаев мырзаның алғашқыларын айтамыз. Бағдарлама барысында алдыңызда бірнеше есіктер тұр, әр түрлі түске боялған есіктердің түсін таңдап тақырыппен танысамыз. Және сырын ашамыз. Бағдарлама соңында келген кейіпкермен бұрын соңды істемеген алғашқы бір істі сізбен бірге істеу керек. Дайынсыз ғой. Қарсылық жоқ қой. Әрине. Жақсы. Ендеше түстерді таңдайық, тақырыппен танысайық. Енді жолымыз ақ болсын. Ақ есіктен бастайық. Бақ, жан. Бағдарламаның аты алғашқа. Кейіпкер Мұқасан Шахзадаев. Тақырып жұмбақ жан. Қызық. Не жұмбақ болуы мүмкін? Өміріңізде бір жұмбақ жандар бар ма? Әлі күнге дейін аты жөнін білгіңіз келетін? Мен шынымды айтсам, ондай бір қатты бір жұмбақ болып жүрген ешкім жоқ деп ойлаймын. Аты жөнін жасыратын, күндіз-түні мазалайтын. Есіме түсіре алмай отырмын. Яғни есіңізге түсіре алмай отырсыз. Көмектесейік. Көмектеріңіз дұрыс болады ау. Жақсы. Ақ есікті ашайық. Кептер, костюм шалбар, және сіз, жұмбақ жан. Осыларды не байланыстырады? Мен балалық шағымда кептер көп асырадым. Жаз басталған кезде лагерден шықпайтынмын. Бір жылы лагерге кеттім, лагерден келсем, бір кептерім жоқ, бәрі. Жоқ, ұяларым бәрі бос қаңырап тұр. Қайда кептерлерім? Үйден қонақ үзілмейді. Бала шағасымен келе, соны әкем, бала болғаны кейін бәрі қызығады ол жа кептерге барып, ұясына қарап жүреді, соны әкем, ой, ұнай ма? Ой, әрине ұнайды балаға, мә деп. Таратып жіберген бе? Екі-екіден сатып бәріне таратқан ғой. Сөйтіп әбден жылағаным бар. Ызаланып қанша күн өз-өзіме келе алмай. Сол кезде өзіме бір берген сертім бар. Осыдан адам болайын, осыдан адам болып кетіп өзім үйім болса, бірінші міндетті түрде кептерхана салып, кептер асыраймын деп. Аллаға сансыз шүкір, сол күнге де жетіп, осы Алматыдан өзімнің алғашқы үйімді салып, бірінші үлкен сол жерден үйімді бітпей жатып, бірінші кептерханамды бітіріп алдым ғой. Сонда кептердің бәрін жинадым. Оны жинаған талай жер. Түркістанның, бүкіл Түркістанның ішін жаяу іздеп аралап, Шымкенттен, Тараздан, Павлодардан, Өзбекстаннан мықты-мықты кептерлер жинадым. Бірақ сәтте өртеніп кетті. Өкінішке орай, иә. Сол мен енді анау ағаштан салынған баня ғой. Сол баняның үстін бәрін кептерхана қылған, үш бөлме. Сол баняның бәрін бітіріп, бірінші күні жағып, балашаға мен баняға түстік. Сол түнде ғой енді. Бәрін өшіріп жатқанбыз. Ертесіне өкінішке орай күндіз сағат 3-ке қарай ғой деймін. Қап-қара түтін пайда болып, сөйтсем түнімен бықсып тұрған ғой енді ағаш. Сөйтіп күндіз
Со 3 шамасында лап ете калды. Биринчи кептер канама кирдим го барып, кептерлеримди сыртка лактырам. Барлыгы уланып калган, неден чыга алмайт. 1-2 күн гана далага чыгардым. Калгандардын бәри уланып калган, орнунан козголо алмайт. Сүйдү бөкүнүшкө бәри өрттүн астында калды. Окуйга осылай аякталып дейсиз го. Жакса, биз энди ак эсикти ачтык, кептерди көрдүк. Bunun kupiyası ne oldu? Kupiyası ne oldu? Erine tanısamız. Nazarınız ekranda olsun. Басты айтатын 90-шы жылдан бері қазіргі кезге дейін образы онша өзгермеген. Мұқасан Мырзаның байқағаным ақшыл киімдерді жақсы көреді, брендтің статустық люкс брендтерге киінеді. Аяқ киімдері де сондай ақ. Ақшыл киінсе, ақшыл түсті киінсе, олар көңілдері көтеріңкі, позитивті адамдар деп айтамыз. Бала кезден өте әдемілікке жаны алмады. Класстастардың арасында ерекше киінетін тұғын. Енді Мұқасанды архив деуге болады. Ол кісіде мысалға бізде жоқ дүниелердің барлығын ол театрдың архивінде жоқ шығар, бірақ Мұқасанда бар. Бір затты берсең, басында қалай алды? 4-5 жылдан кейін қарасаң да тура сол затты сол күйінде тапсыратын кісі де. Ұрттаса да, кішкене ішіп қалса да, еш уақытта сырын білдіртпейтін. Ашкені тастамайтын. Ана кот базилия сияқты болмай, ана ашкені шеш айналайын, көзіңді көрсін халайық деп сезіп күлетін біз. Сонда бір әдемі күлкісі бар деп күліп қойып жүре беретін. Кейде қазындықпаймыз, бірінші сауда орталықтарынан бұрын телефон келсе, жағы сонда бір жаңа дүниелер келсе, бірінші Мұқасаннан өту керек сияқты болып тұрады өзі. Ол өзінің домбырасына біреу тисе, соған қатты ашуланатын. Және очкиіне. Ол ана өзінің очкиін тура ана көзінің қарашығындай көретін. Осы жұмбақтардың шешімін айтайықшы. Yeah. Әртестеріңіздің бәрінен сұрадық, осы нәрсе бізге де жұмбақ дейді. Неге көзілдірікті тастамайды, неге өзін әдемі ұстайды? Енді әдемілік әр азаматтың өзінің ұстанымы болу керек, әдемі болып жүрге тиістіміз. Оның үстіне өнер адам болғанын кейін, жаңағы біз айна тәріздіміз ғой. Yeah. Енді әшкейді мен соны бала күннен жақсы көремін кигенде. Басаяғы қанша көзілдірігіңіз болды? Мыңға жете ме? Жоқ. Қазіргі таңда бір 10-15-і бар шығар. 10-15-і бар. Жақсы. Ең алғашқы кумиріңіз кім болды? Кімге еліктедіңіз? Кім секілді болғыңыз келді? Еліктегіш адам емеспін. Сосын барып қатты таңғалмайтын адаммын. Бір андай дейтіндей бар ғой. Шынымен бір жақсы әдемі дүние екен деймін. Бірақ білмеймін, табиғатым солай шығар. Әрине бала күнімде болды. Мен енді бала күнімде футболист боламын дедім ғой. Әкем жібермеді футболға. Бірақ сол футболда мен Марадона сияқты болғым келген. Марадона? Иә. Сол Марадона. Әйгілі аргентиналық футболшы Марадона. Дегім, өнер жағына келгенде шынымды айтсам бір осы тұлға сияқты болсам екен деген ондай. Жақсы. Дәл қазір студиямызға доп алдырайық. Айтпақшы, қымбат көрермен, Мұқасан ағамыз өнер жұлдыздары арасында құрылған алғашқы футбол командасында команданың капитаны болды. Оның өзі бір хикая. Әрине, ол енді жыл сайын Ресейде өтеді, чемпионат мира среди артистов деп. Ол жерге 16 мемлекет қатысады. Бүкіл Германия, Бразилия, Англия, кәдімгідей елдерге естігенге анау среди артистов деп ойлайды ғой. Шын мәнісімен ол жерде кәдімгідей үлкен тартыс болады, үлкен футбол болады. Соған 17-ші жылы біз Алатау командасы тұңғыш рет әлем чемпионы біз Алатау командасы. Әлем чемпионы өнер жұлдыздары арасында менің алдымда Мұқасан Шағзадаев. Ортаға шақырамын. Әлем чемпионы екеніңізді дәлелдеңіз. Ал, қымбатты көрермендер, Мұқасан ағамыз алғаш рет кумирің кім болды деген кезде Марадона деп жауап берді. Және жаңа ғана
Өздеріңізбен бөлісті. Өнер жұлдыздары арасында өткен әлем чемпионатында әлем чемпионы атанған Алатау футбол командасының капитаны Мұқасан аға. Енді мына мен аяқ киіммен аңғайсыз да енді. Мынау шайға. Aman, sen bizim komandaya gelirsin. Şakırsanız var ama. Rahmet ha. Kımbat körürmen, biz bağdarlamamızı jalgastıramız. Kelesi esikke ötsek, tüstü tañdasañız, taqırıppen tanısamız. Tık, endi aqtı tañdadık. Külgün ba? Külgündü körük. Jaqsı, külgündü körük, taqırıppen tanısayık. Şarap pen şapalak deydi. Taqırıp osılay. Şarap pen şapalak. Şarap pen şapalak. Şarap pen şapalak. Eñ alğaşkı şapalak. Eñ alğaşkı şarap nemese? Eñ az bir şarap meniñ içkenim ba? Ol qalay ol? Bağdarlamanın keyipkeri siz. Şınımda aytayın bir qızıq bolsın. 6-cı klassta qo deyim. Özimizçe boy jetip bir veşir jasadıq. Со кезде гана енді еліктеушілік қой, бала күндік. Сөйтіп бір портфейін сатып алдық. Аха. Анарда 10 бала ма, 20 баламыз ғой. Иә. Сол мінде-мінде іштік те, сол болды. Ал бір бутылка ма, кімге жетеді ол? Сөйтіп өзімізше аху деп ескеп. Үйсін қарасы шықтырма деп. Өтірік мас болып дейді. Қыздар бала кезде қызықты. Иә, бала күнге қыздардың қасына барып өзін өтірік қисылың деп. Жақсы, есікті ашайық. Ол есінде, иә. Біз сол шарапты айтып отырмыз ба, әлде басқа ма, білейік, шарап пен шапалақ атты есікті ашсақ. Көне радио. Есіме түсті. Не түсті есіңізге? Мен мектепте оқып жүрген кезде менің өзімнің жеке кабинетім болған. Мектепте. Енді бізде мектепте радио зіл дейді ғой. Иә. Сол радио зілді мен басқарғам. Жаңағы азан мен келем де, бүкіл мектепке бірінші гимнен бастаймын, гимн қоямын. Сол сосын баяу музыка қойып қоямыз. Иә. Шарапта есіме түсті. Ол кезде біз 9-шы класс па, 10-шы класс па, сол 9-шы класс қой деймін. Сол орыс класының қыздарымен өзімізше тығыз байланыстамыз. Сөйтіп 2-3 бала болып өзіміз араласатын қыздарды сол жерге торт, шампанский. Қонаққа шақырдыңыздар ма? Қонаққа шақырдық. Жақсы, біз осы оқиғаны айтып отырмыз ба? Әлде мүлде басқа оқиға ма? Оны әрине көрейік. Қасанды іздеген кезде біз үнемі осы мектептің радио гүзел кабинетінен табатынбыз. Бұнда үзіліс сайын Мұқасан далаға әртүрлі музыка қойып, оқушыларға хабарламалар жасап отыратын. Мына кабинетте осындай суреттер сол кезде өнерге жақындығы ма, музыкаға құмарлығы ма, осындай әртістердің суретін үнемі қасына қабырғаға іліп қойып, мына жерде светом музыканы үнемі ойнатып отыратын. Ласковый май, Саманта Фокс, Модерн Токинг деген суреттерін іліп ішін әдемі қылып күштіріп қойды. Сон қыздар келеді ғой, жаңа жылдың кезі. Енді ол кезде бірінші рет шампанский алып, Мұқасан екеуміз алып, радиоға қойып қойдық. Сон қыздар шақырды, келді. Күндіз ғой енді ол. Сол мәселеде отырып, жаңа шампанскиімізді іштік ау, іштік енді помню, аха, іштік, шампанский іштік. Содан кеттік нормально. Ертесі сабақта жүрсек, директор шақырып жатыр дейді, барсам Мұқасан тұр. Содан екеуміз кірген кезде жақсылап тұрып, шапалақпен тартып, жақсы удар берді, оқудан шығасыңдар деп. Осы сабаққа кіргізбейді бізді. Екеуміз коридорда тұрамыз. Сол Мұқасан айтып, не істейміз? Сол спитоға барамыз ба деп қоямын, бізде спито деген бар. Табелдерін ақтарған кезде Мұқасан біріншіден төртінші, алтыншы сыныпқа шейін өте жақсы беспен оқыған. Сонан кейін уже ер жете беріп, бір бозбала шағында ол сабақтарды оқуды қойды. Мұқасанның мектептегі махаббаты деп мен айтар едім, Жазира деген қызбен дұрыс істепті, ол бізден бір класс төмен оқыған.
Қаладан қандай қыздар келеді, Мұқасан сол қыздарға ғашық болатын. Ол жаға қаратам деген қызын қарата алатын, қолына қондырам деген құсын қондыра алатын. Байқамаймыз күліп жүріп өмірде, көп достардың сиреп қалғаны. Şarap ve şapalaktan bastap, jazeradan bırak çıktık. Sol ağıldın serisi boldı de aytıp jatır. Karatam degen kızın karatatın de. Şimdi klasistler mi? Maktab atkın çağır. Ya, tamasha kündir. Öz basım Allah'a sansız şükür deyim. Jana futbol takırıbın aytkan kezde, sizde futbolga kızıktırgan Maradona. Al, önerge gelgen kezde, siz kimde tıңдап өстіңіз? Biz bala günümüzde Домбыраны қолға алған кезде әрине Алтынбек көкеміз, Алтынбек Қорозбаев. Сол кісінің әндерін көп айтатынбыз. Сосын барып Аяз Бетбаев атамыздың термелерін айтатынбыз. Мен bala günümde жаңағы ауылдағы дом культурада алдыңғы толқын ағаларымызбен кішкентай болсам да солармен араласып ансамбльмен өлең айтып ең бірінші эстрадамен сол Дос Мұқасан аңса өлеңін айтатынмын. Құлпырғанда әлем тарадидан тарам. Соны бірінші эстрадамен айтқанмын. Жаңаға алғашқы ұстаздарыңыздың бір айтқан қыз сіздің алғашқы махаббатыңыз болды ма? Ойбай, алғашқы махаббат менде балабақшадан басталған негізі. Алғашқылардың бәрін айтып жатырмыз ғой. Ол кісілерді де ұмытпайық. Жайлап соған алып келетір екенсің ғой. Ол қызық оқиға ол. Балабақшаға бардық. Балабақшада Айнур деген ол да менің сыныптасым, бірге оқыған. Айнурға мен емес, бүкіл балабақша бәрі ғашық соған, бәрі жақсы көретін. Сол балабақшада жаңағы Айнурдың әпкесі тәрбиеші болатын. Сол кісі анау әбеттен кейін не ғой? Чикичас. Ұйықтата алмайды ғой. Ол сол бір жолы күшті әдісін тауып алды да, бәрімізді көріп жүр ғой, жаңа Айнурды айналшықтап шықпаймыз. Айнур үшін төбелесеміз жерде бір кішкентай баламыз. Сол кісі күшті айла тауып, бәрімізді жатқызады, ұйықтаңдар, ұйықтаңдар демейді. Тал енді кім бірінші ұйықтайды, соған Айнурды берем дейді. Сол жерде сілесіп қатамыз ғой бәріміз. Айнурмен ұйықтатып, Айнурмен тұрғызады екен ғой. Айнур, кейін Айнур бәріміз бірге оқыдық, класс 10 жыл бірге оқыдық. Бұл енді бала күнгі бір тәтті естеліктер. Әрине, иә. Жақсы. Енді ұстаздар тақырыбын айтып жатырмыз. Өнерге жетелеген, өнердегі алғашқы қадамдарыңызды шыңдаған ұстаздар жайында айтып өтсек. Олар кімдер? Музыкалық мектебінде домбыраға ең бірінші үйреткен менің Тәжмұхан ағам. Сол кісі бірінші ұстазым болды, неден домбыра класынан. Яғни қолыңызға домбыра ұстатып, алғаш рет қағысты үйреткен. Ол енді ол жерде жаңағы Тәжмұхан ағамның атын айтпау мүмкін емес. Иә. Тәжмұхаммед Сәлімбаев ағамызды бүгінгі бағдарламаға арнайы шақырдық. Қарсы алайық, қол соғайық. Қаныңызға жақсы, рахмет. Аға келіңіз. Қонаққа арнайы төр берейік. Мұқасан аға, ұстазыңыз келіп еді, тыпыршып кеттіңіз ғой. Әрине. Аға, шақыртуымызды қабыл алып, сонау оңтүстік өңірден бүгінгі бағдарламаға келгеніңізге, Алатаудың төрінен Алматыдан табылғаныңызға алғыс айтамыз. Жаңа ғана шақыртыңыз айтып жатыр енді. Қолыма алғаш домбыраны ұстатқан деп әдейі сұрадым. Ұмытып қалдым екен, әлі де есімде ме деп. Ұмытпайды ғой. Иә. Ал бала Мұқасанның құпиясын ашыңыз. Мұқасан бала кезінен мына өнерге жақын болып өсті. Музыкамен бірге жаңа футболды бірге алып жүрді. Иә, спорт жағын бірге алып жүрді. Сол сөйтіп жаңағы келеді маған күнде жаңағы домбыраны алғаш ұстатып,
Одан арай қағысы бар, басқасы бар. Қағылез болды ма? Қағылез болды, қағы болды. Бірін сөйтіп, бірінші кішкене-кішкене ерге май деген сияқты кішкене әндерден бастадық та, сонымен арай Желдібаевтың күйі, ерке салқын, бал бұрауын сондай күйлерге ауысып, соның бәрін игеріп, арай өз арай өнері өрлей бастады. Мұқасан шәкіртіңізді алғаш рет теледидардан қай уақытта, қай жылы көрдіңіз? Бауыржан Шоумен бірге барған жылы көрдік қой. Бауыржан Шоумен келіп осы жерде үлкен концерт берді. Сол телевизордан қарап отырдық. Жаңағы елдің бәрі ой, сенің шәкіртің деп жаңағы Мұқасан көрген сайын қуанамыз жаңағы. Енді әзіргі уақытта шәкіртіңіз әртүрлі телебағдарламаларға, музыкалық бағдарламаларға қатысып жатады. Қарап отырып, қағысын ұстаз ретінде бақылап отырасыз ба? Бақылаймыз қой. Енді ұстаздан шәкірт озу керек қой. Озды ма? Озды ғой. Жақсы. Аға, сізге көп рахмет. Осындай азаматқа қолына қазақтың қара домбырасын ұстатып, алғашқы қадамын нықтап бергеніңізге мың алғыс айтамыз. Рахмет сізге. Рахмет. Рахмет. Алғашқы ұстазыңызды бір құшақтап шығарып салсаңыз болады. Рахмет. Ағаларға да жақсы. Келесі есікті көрейік, тақырыппен танысайық. Жасыл есікті ашайық. Жасыл, жақсы. Жарасы қалған жұп. Тағы не бастайын деп тұрсыңдар. Жасыл есіктің тақырыбы жағымды болмадау. Жарасы қалған жұп. Апырмая. Әзірге есіме ештеме түспей тұр. Бірақ бұл да бір тозын сүй болайын деп тұр. Жараспаған жұп, сіздің ойыңызға не сақ ете қалды? Немесе кім оралды? Жараспаған жұп, ол не жайында? Қолыңыз жетпеген қыздар бар ма? Бүгін бір енді керемет алғашқы сәт болып тұр. Менің бір өмірдегі бір өкінген сәтім бар. Мен 89-шы жылы Тараз қаласында Күлпросвет училищеде оқыдым мен. Сол кезде енді әпкем менен алдын түсті ғой енді оқуға, неде біздің Тараздағы пединститутта оқыды. Сонда Сажида деген құрбысы екеуі жан дос болатын. Сол екеуі ақылдасып, мен кейін 89-да училищеге келіп түстім. Сол кезде Сажиданың туған сіңлісі. Бай аты кім еді? А, Бағила. Сол Бағила сіңілісімен давай Мұқасан екеуін таныстырайық деп, соны таныстырды. Шын мәнісімен мен ол қызды жақсы көрдім, ол да жақсы көрді. Одан кейін мен өкінішке орай бірақ жыл оқыдым да, мен Шымкентке кетіп қалдым. Ары қарай? Иә, Әл-Фараби атындағы мәдени өнер ордасына. Сонда барып оқуға түсіп кеттім, Бағила сол Таразда қалды. Ендігі шындығы, жаңағы Бағила, Сажида екеуі әке шешесінен ерте айырылған азаматтар, азаматшалар. Ұмытпасам бір сол апаттан қайтыс болды ғой дейміз, әке шешелер кішкентай кезінен. Сөйтіп бұларды өзінің туған әкесінің бауырлары, шешесінің бауырлары бөліп-бөліп асырап алғанда, сол Бағиланы сол бір ағайындар туыс асырап алып, сосын бой жеткізіп, сол кездегі мынаны қараңызда, сол кезде ана қыз мені қанша жақсы көріп тұрса да, маған, мен Шымкенттен келдім, екеміз кездесіп, сол кездегі айта алмай тұр, айтқысы келмейді, бірақ айту керек маған оны. Сол анау асырап алған кісілері өзінің туыстарының баласына айттырып береді ана қызды. Сол мен таныстырып, сол кездегі анауының ішіндегі жүрегінің тазалығы маған жылап тұрып айтқанда, Мұқасан кешір, мен сені жақсы көремін, бірақ мен әкешімнен ерте айырылып, жетім қалған кезде мені жетім қылмай өсіріп, осындай халге жеткізіп, мені бағып, қағып өсірдім мына кісілер. Сондай адамдардың мен сөзін жерге тастай алмаймын. Мен амал жоқ басқа жаққа күйеуге шығамын деп. Сол кезде мен кәдімгідей ренжігенім бар, кәдімгідей өкінгенім бар. Шынайы махаббат, бір қатты сондай бір күйге түскенім бар. Бағиладан қай кезде үмітіңізді үздіңіз? Сол кезде сосын мен енді, енді ол тағдыр солай болып тұрған екен, жарайды дедім де, мен бұрылдым да, сол бойы кеттім, артымнан қалды ол, Мұқасан, тоқта, тоқта, сөйлесейікші. Мен айтамын, ол сөйлескенде ары қарай не болды ғой? Жәні жоқ. Сен бәрібір ана кісілердің сөзінен шыға алмайсың. Мен кәдімгідей ренжіп кеттім, жарайды, болды қой, болды.
Бирок кийин уже кичкене убакыт өткөндөн кийин ашуу басылганын кийин мен анын жан дүйнөсүн арине түшүндүм. Мен солай болотун дүйнө кыл. Таптаза махабат окуйгасы айтылды. Ал жасыл эсиктин жасырганы не? Көрөйк. Расында махабат па? Кос домбра. Жараспаган жоп. Багылага домбранын катысы бар ма? Домбыранын аркасында багыла да кетти го. Жакшы. Энди жараспаган жуп мен бул жерде энди адам домбыра деп ойлогон жокмун мен да арине. Жакшы. Арнайы азырланган бийне материалды көрөйк. Назарыңыз экранда болсун. Жерде мектепти бүтүрдүң аким. Жамбыл облусу. Абитуриент болуп келди колума. Бирок ошо жүргөндөн кийин общежитияга кетип калды балам. Никакой общежития жок, ошол жерде турасың колумда. Не мына үйгө семей атсың ба дейм да. Үйгө апке жок деп коёт. Келип айтып турбай маган. Апке онда Нурлан деген жолдош балам. Таныстым экөөбүз бир группадабыз. Келсинчи маган. Бирге турайыкчы, бир уруксат бересиңби? Ой, келе бер, сыясың. Үч бөлмө го үйдө, бир бөлмө эмес. Беймарал, келе бер, турай бер келип деп. Бирок энди музыка облакта магнитофон болот да, кометама. Запись жазатын. Өлөн айтатын, кассетага айландырып жазатын эди экөө. Бул өмүргө кызыгың, узугуң чулап жатпаса. Эң биринчи альбом жаздык мындай Бабинагачы. Биз дуэт болуп, сол сол жерде институтта уже өлөң айтып бирге жүрдүк. Арай фестивалы деген фестиваль эң биринчи сол ашылган жылы сол 91-де ушундай көктөмүндө биз институттун атынан Мухасин экебиз барып катыштык. Биз сол биринчи жылы катышып, сол гран-при жеңип алдык. Үлкөн бир килем берген эл эсинде. Сонун кийин дуэттин атын коюу керек болду. Сол жерде жана Нурмухасан деп сүйтүп ойлган дуэттин аты эң биринчи солай болгон. Турцияга гастрольге баратын болуп, соган дайындалып, ошондой көктөмдө Турцияга барып, эң биринчи шетелге чыктык, Сойха фестивалга барып. Бир күнү Наурызда кеп тур экөө. Акбы биз Алматыга кетип баратырбыз. Эй, эмне кыласың Алматыда? Сүйсөм. Ана Бауыржан Ибрагимов театрына Сойха кеттик апче дейт. Э, окуушу. Тездеме апкем айттың ба? Айтамын қой, апше сөйлестім. Біз осыз не кісі ап кетем деп атыр дейді Бауыржанды. А бопты деп, содан бір күн түнде апай-тапай Алматыға кетіп. Сөй айтып, Бауыржан солда да өлен айтып тұрды ол баламыз. Бірінші шыққан концерттер қандай керемет еді. Ойбай, ойбай, қыздарымдар өліп қалатын еді. Әсіресе Мұқазаныма. Өлең айтады ғой, шыққан кезде Мұқасанның ана жерде арқасы тап кетті ма, жоқ ана елдің қошаметіне тізелеп барып, сырғанап барып, ана өзінің шашы сесім болатын, сонда шашын дүмпілдетіп бүйтіп тұрған кезде өзін бір Голливудтағы бір актер сияқты өзін сезінгені бар. Тосын тоғызды бөлініп шықтық қой, Мұқасан болып. О кезде шамалы салкын жагдайчы мал мени расчет жасайтын. О кезде же тойго барганда да акча жок, койго баратын кездер болгон. Экөөнүн энди достуктары өтө керемет эди. Кийин энди уже жаштар келгенден кийин энди билмейм алардын араларында эмне болгон. Сагыныч болот. Достон кечирим сурагам. Энди өзү кесишпеди го досум. Мунун баары тарых, мунун баары архив го энди. Канчама жүздүн үстүндө ан бар, клип бар. Мен ойлагам, мен ар карай жалгаса берсин деп. Өзү каламады. Бул өмүр. Өмүр э. 27 жыл бирге болдук. Өмүр болгонун кийин өмүрдүн агысы өзү ар кайсымызды жан жакка агызады го. Сондуктан арине орны толмас өкүнүч. Мен өз басыма да ал оңой тийген жок. Бир аз убакыт
öz özümüzge kele almay jürdük. Nurlan'ın tarafından da solay bolgan şar. 27 yıl jasalgan jumıs, 27 yılga sozulgan tarih kalay bir günde mort ketti. Endi ol bir günde ketken jok ol. Ol jaylap jaylap soğan keldi ol. Bırak degenmen o jürde jana aytıp otırmın ba orın tolmas. Ökünç solay bolu kerek de bolgan şar. Halkka birerimizde birdik, alatımızda aldık. Bırak endi hazırlık tanda kezesip turamız. Kezişkende etene bulay arlasam deyip ayta almayım. O ötürük bolat. Bırak körgen jerde kuşaktasıp selemimizi, amandığımızı sorap solay. Kelecekte sol iki jarty bir bütün bolu mümkün be? Men oylaym ar karay onun mağanası bulmaytın sekti. Alkışkılarga toktalıp ötek, şana apayım aydı, Nurlan Mırza aydı, alkışkı sizler katısıkan bayqa udata bötü. Sizler sahtağı alıp çıkan alkışkı ən, kanday ən edi? Əsim ənim zırlayday, əlim süyüp. Son aydıq birinci ekemiz. Şimkentte Qazna degen folklor ansamblığı soğan müşesi bop kirdik. Sodan aytıp jürdük de, a negizi, janağı men Sarsenbek bawırımnıñ, Sarsenbek Baykarovtıñ Mahabat Nazı degen. Ән ол махаббат назы мен училищеде оқып жүрген кезде шыққан ән. Сол өлең студент болып жүрген кезде кәдімгідей бүкіл студенттер тыңдайтын. Алаулап атқан таңдардың бақыты болып самғар кім. Соны ең сол өлең бізді Бауыржан шоуға алып барған сол өлең. Бәкеңнің жүрегінен орын алып жалпы халықтың көңілінен шыққан ән сол. Бауыржан шоуға алғаш рет қай жылы қай жерде шықтыңыздар? Biz janağı Bäkeñmen student bolıp jürgen kezde tanıstık. Süydip eñ alğaşkı şo äli esimde 93-cü jıldıñ 14 15 16-sı go deyim. Temir joşlar sarayında DKJ deyit. So DKJ'da boldı. Sodan Bäkeñ bizdi Chimkentten şaqırtıp, Nurlan ekemiz Chimkentten keldik. Süydip janağı eñ birinşi Mahabat Nazı änmen so birinşi joda şıqtıq biz. Aslında siz baytkın gerek, sol Bauırjan Şoğu Aziz Kağ Teatrında sizler aktör bolıp da oynadınızdır. Ol endi, ol kızık ne o? Men aktör bolam degen oy da jok. Bauırjan Şoğu'da jürgen kezde, şanağı Markum Marat Sakatov ağamız, Bauırjan ağamız da jaylap, o kişiler endi psikologlar go bulay. Sırtımızdan karap jüret, bir-birimizge azilimiz karap jüret. Sonra Марат Сақат марқым сол кісі айтқан ғой деймін Бауыржанға, Бауыржан ағама. Бауке, осы Мұқасанның актерствосы мықты, осыны бір неге қосайық деп. Сөйтіп арнап маған бір сценка жазады, бір Мәтөк деген естеріңізде бар ма, ойнап шыққан мен. И соны маған арнап жазады ана кісі. Сөйтті, Марат ағамыз, Мұқашынан оқы, көшінау рөлді дейді. Сөйтіп мені сахнаға шығарып жерген жағдай бар. Бірақ мен сол бірақ сценкада ойнадым. Қанатының астына алды Бауыржан Ибрагимов ағамыз ұстаз ретінде көп нәрсе көрсетті. Сол Бауыржан шоу атты ұжымнан бірінші болып бөлініп кеткенде осы Нұр Мұқасан дуэті. Неге олай болды? Енді ол да мәңгілік іштеме жоқ қой. Шын мәнісімен енді қиыншылықтар болады ғой. Бауыржан ағамыз сол театрды құрғанда 30 жастағы бала. Жигит 30 жастағы жигит ол оңай дүние емес. Оның үстіне Бауыржан шоу ашылған кезде кәдімгіле инфляция болды. Халықтың жағдайы өте төмен болды. Халық өнерге ән тыңдамақ түгіл, әркім өз жағдайын ойлап кеткен жағдай болатын. Соған қарамастан Бауыржан ағамыз жаңағы басылдық жасап, жаңағы сондай қадам жасап, оның үстіне анандай театрды алып жүру деген өздеріңіз білесіздер ғой. Бір жұмды алып жүру оңай емес. Оңай емес ол. Екі адамның жүру оңай емес. Себебі ол екі анадан туған азамат. Сондықтан Бауыржан шоуда жүргенде де бізде қиыншылықтар болды. Үйсіз күйсіз жүрдік. Бөлім шығуға тура келді. Өз жағдайымыз жасауымыз керек болды. Әрине ол кету оңай болған жоқ. Одан кеткеннен кейін де қаншама қиыншылықтар болды. Сондықтан ол да бір өміріміздің бір жалғасы. Жақсы. Жақсы шәкірт бола алдыңыз. Жақсы ұстаз бола алдыңыз ба? Жоқ, мен жақсы ешкімге ұстазмын деп айта алмаймын. Алғашқы шәкіртіңіз кім? Ол менің мынау менің шәкіртім деп айта алмаймын. Бірақ өзімнің артымнан ерген бауырларға
ağalık yolumdu körsetkenim var. Jaqsa. A, men ustazım dep ayta almayım. Degenmen biz sizin alqaşqı şakırtıñızdı taptık. Nazarınız ekranda bolsın. Bizim önerimizde gördü de, kengirak şındayım dep, jağı şakırt retinde bizde Almaty alıp geldi. Birden üç bölmeli ülken pater jaldap berdi bizge. Ayına $1000 төлейтін пәтер. Мұқасын ағаның қолына барғанға дейін ол кісіні басқаша елестететін де. Мен ойлайтынмын, ол кісі енді сахнада билеп, секіріп, шустрый сияқты тұрады. Соған қарағанда енді сөйлеп қалған шустрый сондай кісі деп ойлайтынмын. Сөйтсе нағыз ең салмақты кісі сол екен. Енді Бауыржан марқұм екеміз 2005-тен бері бірге болдық та. Бауыржан кешкісін жаңағы кафелерде саксофон ойнайды. Жаңағы Руслан Бөлебай, жаңағы марқұм Нұржан Қалжан солар машинасына отырып, сол үйге алып келеатқан ғой, өзіміздің үйге. Бір ішімдік ішкен жаңағы Лупарик машинасымен қатты келіп соққан ғой. Бірден жаңағы жан тапсырған Бауыржан марқұм. Жаңағы қайтыс болғаннан кейін баста бір айдай сенбей жүрдім. Кейін сенгеннен кейін уже шынымен мен депрессияға түстім. Кейін біраз жүргеннен кейін жаңағы сол дуэтті жалғастыру ретінде жаңағы қасымызға жаңағы Самат Рыспанбет деген саксофонды оқиды, ол да Бауыржанның орнына соны дуэт қып қойды да бізге. Бірақ енді бәрібір бірінші Бауыржанның кезіндегідей болмайды да енді. Сахнада тұрсаң көзіңе сол елестеп кетеді, мысалы сол деп ойлап бүйтесің. Айтпесе енді ол жаман жігіт емес Самат. Солай болды енді, әйтеуір группа өз солай тарқадық қой. Сол алғашқыдағыдай әсер болмады да. Ағалық қамқорлық көрсеткен алғашқы шәкірттеріңіздің бірі. Біз Шымкентке барған сайын екеуі, әсіресе марқұм қасындағы Бауыржан, Руслан тұйықтау, сол Бауыржан кішкене еті тіретті. Сол менің Шымкентке келатқанымды естісе, Нұрлан екеміздің келатқанымызды міндет түрде тауып алады. Сол мен гостиницаға келіп отырады күтіп. Сол қасыма келеді, сол аға Руслан екеуі келеді. Алматыға алып кетіңізші, бізді Алматыға алып кетіңізші, үлкен сахнаға шыққымыз келеді деп. Бізге продюсер болыңыз деп. Сосын мен айтам, алтындар, мен продюсер бола алмаймын. Продюсер менен шықпайды деймін да. Сендерге аға бола аламын, аға болып жаңағы өнерге, үлкен сахнаға шығуға, сол жолға түсуге себепкер бола алатын шығармын. Соған тырысайын деп екеуін Шымкенттен алдыртып, енді өкінішке орай жаңағы Бауыржан марқұм болып кетті. Жаңағы Руслан айтып берді ғой, менің группаның ғұмыры ұзақ болмады. Яғни ағалық қамқорлық көрсетіп бағыт бағдар бердіңіз. Иә. Жақсы. Жақсының жақсылығын да айтып қояйық деп жатқанымыз ғой. Келесі есікті көрейік. Қай есікті таңдайсыз? Қызылдашып тағы да не алмаймыз ба? Ішімдегі бәрін айтып қойыңыз. Жаңағы жараспаған жұпт деп ойда Бағиланы қозғап жібердік қой. Есесіне Бағиланы біліп алдық. Иә, жарайды, қызылды көрейік енді. Қызылды көрейік. Жақсы. Қызыл есіктің тақырыбы аманат. Аманат. Аманат партиясына шақырмады ма? Жоқ, мен политикадан мүлдем алыс адаммын. Араласпаймын да, араласқым да келмейді. Яғни бұл саясатқа қатысы жоқ аманат. Жоқ, оны 100% айта аламын. Жақсы. Қызыл есікті ашайық, көрейік. Иә. Тігін машинасы. Тақырып аманат. Екеуіне байластырады деп ойлайсыз? Менің марқұм анашым тігінші болған кісі. Менің кішкентай кезімдегі бүкіл сахналық киім, соған көшедегі, тіпті көшеге киетін киімдеріме дейін анашым тігетін. Яғни аманат деп аталатын есіктің артындағы тігін машинасы сізді балалық шаққа жетеледі. Расында бұл есікке арнайы әзірленген бейне материал балалыққа апара ма, жоқ па, көрейік. Осы жерде тігін цехі болған мамасының. Қандай қажеттілік бар, соның бәрін осы жерде тігетін ол кісі өзі. Тігіншілік цехына кіріп көрдік, өзіміз талай киімдерімізді тігіп берді әпкеміз. Мұны мамасы әпкем өзі гүл еккенді жақсы көретін.
Оксы мына жақта тұрған кезде кейіне мына жаққа көшіп барғанда, кәрім үйдің айналасында бір бос жер жатпайды оксылардың үйінде. Кәрім гүл дегенді келіптен кейін папасы ағамнан да жоңышқалар егіп қоятын етек жағына, жеміс ағаштар, агородқа да өте құмар еді әкпім. Мұқаш дейтін әкпім. Мұқаш, Мұқаштай, Мұқантай деп сөйтіп еркелететін Мұқасанды. Алматыдан келіп жылына 2-3 рет алып кетіп, сол Алматыға барып ем дейтін. 2004'te bulmaydı. Bulmaydı ki de papasının cumhursunu kendimi taslatıp, o kişileri köyündürüp, çirip koşuyorum alıp gittim. Yine 12 yılda kal Almat'ta durdu. Ben de tağdırdım yazganı sol. 16 yılda yine soldu. Hepimiz sol, en sonunda avurup ket bırakan kezde Mokasan'a ait gitti. Aitti Mokasan. Ben осында ауырып кетіп жатырмын. Әкең де осындай қазынша жасқа келген кезде шетке кетіп жатырмыз деп шетемес енді ол Алматының өзінің бала шағасының қасында ғой. Екі адам тапсырам саған депті. Әкеңді мүмкін мен осы әтен тәтемді Алматыға көшіріп алып бар деп. Ananızdın amanatları yesinizde mi? Әрине, ya. Енді ең бірінші жанағы мен енді анашым негізі біз білмедік қой бала күнімізде. Негізі рождённый порок сердца болған екен анашымда. Ал оны енді тұрмыс құрды, бізді дүниеге алып келді. Сол кезде оның бәрін ешқайсысын білдіртпеген. Ол кезде де ауыра қоймаған шығар енді. Бірақ мен кейін әкем айтты. Әкем бір әңгімесінде айтып қалды. Менің осы үшінші менен кейінгі қарындасымды босанған кезде сол кезде врач айтты әкеме. Сіз білесіз бе, әйеліңізде кәдімгідей порок сердца бар. Байқаңыздар деп. Жыл сайын анамның жүрегі нашарлай бастады. Жыл сайын Алматыға келіп емделіп тұратынмын. Кейін тіптен болмай қалды жүрегі. Анамның денсаулығына байланысты әкем көнді. Ай, Мұқасан балам, Алматыға барсақ барайық. Мына шешең денсаулығы болмай қалды. Сөйтіп Алматыға үй салып, Алматыға көшіріп алып келдім. Содан көп ұзамай тұр жүрек қатыстады. Сөйтіп операцияға жүгінуге тура келді. Анама жүрегіне операция істеттік. Таңғы 6-та ма бүкіл бауырлар, әкем, жаңағы әпкені қарындастар бәріміз ауруханада тұрмыз. Шешемді неге операцияға дайындап жатыр. Енді неге операцияға алып кіріп барады, неге лифтқа кіргізейін деп жатыр да. Сон мен қасына тұрдым, сон мен қолымды қысып, анашым сол кезде тапсырып жатыр да. Балам, ана бауырларыңды, әкеңді, осы бауырларыңның бәрін саған тапсырам, қараусын бәріне деп. Мен айтам, ана олай айтпаңыз. Мен оларға қарай алмаймын. Сіз қарайсыз деп. Сіз болуыңыз керек. Сөйтіп анамды шығарып салдық. Сөйтіп бір минут есімнен шығармай, анам операциядан шыққанша Аллаһтан тіледік. Шүкір, тәубе, анам операциядан аман есен шықты. Операциядан кейін 10 жыл ма 15. Иә, шүкір, біраз жыл жақсы болды, өз өзіне келіп біраз ары қарай бұрынғыдай өміріміз жалғастырдық. Бірақ дегенмен кейін бәрібір сұмажал өзінікін алды.
Sizde oy bolmay ma? Ağayının arasından Almatı'a bekerak əkeldim. Sol ağayının ortasında, özünün tuğup ösken yerinde, jerinde, jüre verse jaqsaq bolar edi degendey. Biz mäjbur bolduk ko, anamnın densaulğına baylanıstı. Ol... Yani amalsızdan kabıldanğan şey. Ärine, ärine. Alğaşkı sahnalık kostümüñiz, alğaşkı sizdiñ ädemi kiyimderiñizdiñ barlığı anañızdıñ kolundan çıkkan eken. İyi, tañda atırıp tünmen uyktamay, mısalğa erteñ sahnağa şuğum kerek. Sol anaşım tañğa deyin ikimiz birge oturamız. Men qasında uyktap qalam, qaytdan turam. Közümde açsa mamam äli tigip oturat, tañğa tigip bitiret sonu. Al anañızdıñ amanatına adal bol aldınız ba? Энди ананын ак сүтүн актоо мүмкүн эмес ол. Бирок ия шамама тырысып, шамама эл тырысып келем. Жаксы, кымбат көрөрмөн, биз багдарлама барышында кадырлы конагыбыз Мукасан агабыздын алгачкы кадамдарына токтолдук. Эсиктерди ачтык. Ага, эгер мүмкүндүк берилсе, кай эсикти кайта ашар эдиңиз? Арине ол орну толмас дүйнө ол. Әрине. Ол ананың орнын бөлек қой. Яғни егер мүмкіндік берілсе, анамыз туралы есікті қайта-қайта аша беруге болады. Әрине. Жақсы аға, келіп, өтірік емес шынайы жауап бергеніңізге көп рахмет. Әдетте өтірік жауап беріп кетуге көп адамдар тырысады, бірақ алысқа бармай ақиқат ашылып жатады. Бағдарлама басында ескерттім, бізге келген кейіпкер міндетті түрде соңында бір алғашқы қадамды істеу керек деп. Біз не істейміз? Нені жақсы көресіз? Енді жақсы көретін нәрсе көп қой, бірақ соның ішінде көлікпен жол жүрген жақсы көремін. Ұзақ жолдарда оның үстіне өзім рөлде жүрген жақсы көремін. Сосын мен скорости жақсы көремін. Жақсы, ендеше осы бір ішкі ләззатыңызды ескере отыра, ерекше экстримға шақырам. О, тамаша. Қымбатты көрермен, арнадан алыстамаңыз. Санаулы секундтан кейін біз Мұқасан мырзаның алғашқы қадамын көреміз. Ал қымбатты көрермен, біз ерекше көлікті бағындыруға келдік. Артымызда Баги және бүгінгі бағдарламаның қадірлі қонағы Мұқасан аға. Аға, сізді білеміз, жылдамдықты жақсы көресіз, талай темір тұлпарды тақымға қысқан азаматсыз. Анау қазақ деген өзі делебесі қозып тұратын халық қой. Артыңызда мынау ерекше жолдарға арналған көлікті көріп делебеңіз қозып тұр ма, қалай өзі? Қозуын қозып тұр, бірақ мен бұрын соңды айдап көрмеппін. Алғашқы қадам. Алғашқы қадам. Тәуекел деп көреміз енді. Бүгінгі біздің қымбатты қонағымыз Мұқасан ағаға тізгінді тапсырдық. Қазір санаулы сәттен кейін міндетті түрде сіздермен сезімін бөліседі. Ал сәттілік, ақ жол, басыңыз. Енді көптеген көрермен сізді сыртыңыздан қарап тамашалап қызығып отыр. Мен бағана айтқан едім, міндетті түрде Мұқасан аға өзінің ішкі сезімімен бөліседі деп. Қандай әсер алдыңыз? Қандай қадам болды? Керемет енді. Шын мәнісімен көрмеген нәрсені көру керек, жасамаған нәрсені жасау керек адам баласы. Сондықтан өз басым бірінші рет айдауым.
керемет әсер. Бір әдемі демалыс екен, ішкі демалыс. Яғни бұл жерде де бір өзіндік ләззаты бар. Әрине, міндетті түрде. Иә. Рахмет, осындай қадамды жасағаныңызға және бағдарлама барысында ағыңыздан ақтарылып өзіңіздің сырыңызды, өзіңіздің ішкі жан дүниеңізді бізбен бірге бөліскеніңізге. Сіздерге де рахмет үлкен. Мен өз басымда сонау баяғы алғашқы күндерімді, алғашқы өмірімді еске алып бір сол жаққа барып қайтқандай болдым. Иә. Қадірлі көрермен, бағдарламаның қымбатты қонағы болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері әнші Мұқасан Шахзадаев. Бағдарламаны жүргізген Аман Тасыған, Тасыған өмірде аман жүріңіздер. Келесі аптада кездескенше.